Ой, бля, бәріне сәлем, достар. Короче, бүгін біз дейтін, короче, друзьямдағы бір адамды ренжітеміз. Енді қазір любой бір адам таңдап аламын да, и отрядқа кіріп, ренжітуге тырысатын боламыз. Ал сіздер болсаңыздар, осы видеоға лайк басып, арнаға жазылып кетіңдер. А ондай болса, біз кей қалайсың? Жақсы, өзің? Жақсы, жақсы. Не, көрінбей кетті ғой. ФФ-ға кірмегеніме көп болған ғой. Не, адам алдында адам менсінбей шығарып тастадың ғой отрядта, білесің ба сен мені? Типа адам менсінбей, «Лопес, ігіліп кетші» деп шығарып жібердің. Тура осы аккаунтта болдың сен. Қашан? Алдында. Қай күні? Өйтіп адам менсінбейтін болсаңдар, не істемей қойыңдаршы, жарай ма? Е, мен емес, аккаунтынан братишкам көреді мен арасында, сол шығар. Точно ма? Иә, құдай Мен тұр ғой. саған жаман обидно қалдым негізі. Ұят болды анау тірлігім бар ғой еще, ігілші деп та. Жоқ, мен емес, мен олай істемеймін. Или не, ініңнің дауысы неге ұқсай ма қызға? Жоқ, мен олай айтпадым ғой. Сосын маған өйтіп сөйлеме енді, жарай ма? Вообще жоғалып кетші көзіме көрінбей. Не, бәсі, шошып кеттің ғой. Енді не, ойнай айтамын мен, не ғой. Короче, ютубқа пранк қойып қалдым типа андай. Короче, Бәсе. ренжіме, там ана бәрі өтірік. В общем, ютубқа, в общем, друзьямдағы бір адамды ренжітемін деп не істегенмін сол. Енді қармаққа кім бірінші түседі, соны ренжітемін деп дуо қойып, бір адам күтіп отқанмын, сен келдің, тастадың. Бәсе, шошып Енді кеттің ғой. ютубқа сәлем жолдап жібер. Сәлем, достар. Енді қандай не сезімде болдың там, мен саған осылай сөздер айтқан кезде? Өте енді өте жаман сезімде болдым, айтып жеткізе алмаймын. Там сен шығып кетемін ғой деп ойлағанмын негізі. Бәсе. Да, давайте, давайте. Давай. Сенің пранк жасай алмайтын досың деп па. Короче, достар, енді видеоға лайк басып кетіңдер. Енді бұдан да қызық қылып шығаратын боламын скоро. Ютубта үйреніп, бірге дамитын боламыз. Әзірге осы видеоларға лайк басып, қолдап жіберсеңдер, жақсы болатын еді. Бәрімен болған мен, Лопес. Давайте, браттар. Хе-хе.